Алматыдан түстім, короче. Алматыдамын. Bir кезде қарасам, ақ жаулықты болып, мына кісі тұр. Чо там? Аппақ болып. Аппақ болып. Неге келдіңіз? А? Неге келдіңіз? В смысле береді? Ей, ұрыспашы маған. Жүрегімді ағып. Қайда барамыз негізі? Менде үй жоқ еді да. Мен бәрін дайындап қойғанмын. Ойбай, тұрғандай. Көрсетейін ба? Я? Ё-майо. Киімдерім қайда? В машине. Сонда мен өзім қандай үйге баратынды, болашақ үйім қандай болатынын білмеймін ба? Сен күшті үйге барасың. Барын дайындап, реттеп, Ал, айта бер. сол бәрі дайын. Крутой район. Ой, Возле напротив ТРЦ. возле напротив. Да, напротив ТРЦ. Вещи все в машине. Даже мама саған микроволновка беріп. Да? Төледің ба деймін бастысы? Иә деп тұрмын ғой. Кілтті бермейді ғой, төлемесең. Мә сенің әкең жоқ екен, кілтті ала бер деп. Бере салмайды ғой. Жарайды, онда кешірдім бір жолға. Бұдан кейін бірақ олар қателік жасама. Қандай өтеді? Білмеймін. Қайдан машина? Так менде барлығы жақсы. Бұйырса Алматыға бара жатырмын. Сол Алматыға барғаннан кейін тағы да қандай жоспарлар бар, барлығымен бұйырса бөлісетін боламын. Сол. И қазір плюс мен алдында отырған үйімді өткізіп жатырмын ғой. Ол үйде енді бір аптадай болмайын бәрібір. Еще үй кішкентай болды да, қатты. И мамалар келсе, ертең демалыстарда деп мен новый үй іздеймін деп кетіп қалған болатын. Бірақ енді Сержан айтқан болатын. Үйдің примерно жаңағы енді риэлторлар бар, таныстар бар, солармен келісіп үйдің жағдайын өзім істеп беремін деген сияқты қылып айтқан болатын енді. И қазір Сержанмен де дұрыс сөйлеспеймін. Не үй жоқ, не басқа жоқ болып тұр енді шамалы. Бірақ енді сонда да подругаларымның үйіне барып, содан кейін бір-екі күндікте үйдің шаруасын бітірем ба деп ойлап отырмын. А так мен негізі адам баласына бірдеңеге бүйтпедің ғой, сөйтпедің ғой деп ренжитін адам емеспін. Енді ол кісінің де түсінуге болады, бәрібір бір жыл қарым-қатынас, бір жыл уақыт өтті, соған байланысты оның да бір өзіндік реніштерінің орны бар шығар, бірақ енді қайыры бұйырған не болады, сол болады деген сияқты ғой. Маған ақ жол. Неге мам? Соған? Неге енді айтсам? Енді әлі сенден көлчек болға дайын адам емессің ғой? Неге дайын емеспін? Кішкентайсың, әлі келешегіңді кішкентай суда құруың керек. Бірден күйге теп кетсең қазір не істейсің сосын? Енді қыз мұраты кету. Қанша кетті болса да, адам шамалы келешегін өзінің құрастырып, бір жерден үй алып, сондай алып, сенің бір армандарың бар. Өзім білем ма? Енді өзің білмей, сонда да. Соның бәрін алып қашып кетсе ше мені? Алып қашып кетсе қайта келем ғой. Ема неге мам ондай істеуге болмайды, ұят қой. Позор ғой мам. Той қылып жатпаймын ба? Енді сонша бейнетіңе қалып, сонша сөздерге қалып, солын соқ. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Маманың да менің де түсіме қатар кірген екен папам бүгін. Соған қазір басына барып қайтайын деп шештік. Қазір інім келе жатыр, күтіп тұрмын. Қандай заттарымды алып алдым. Жан-жағындағы шөптерді алып, қоршауын ашып, құран бағыштап қайтайын деп тұрмын. Әкесізде өткен 4-ші жыл. Аман болыңыздар. Ата-аналарыңызды бағалаңыздар. Ай болды атқа бармағаныма деп жүріп, оказывается, ат өзім үйімде екен ғой. Не қылып жүрмін 5 айдан бері ат сұрап деп қоямын. Міне, бүгін мына кісі и мен. Заңғар! Қалайсыздар, қайырлы күн. Бүгін 1 жылдан бері алмаған
университетімнің дипломын алуға келген жайым бар. Ішінде менің колледжімнің дипломы тоже бар. Ой, наконец-то. Мені келіп алсаңыз жанып кетеді, күйіп кетеді деп әзер дегенде уговорить етіп, енді төлеген ақшам бар ғой деп келіп алып кеткен жайым бар. Мен бұны заочно оқыдым. Бес ай болды атқа бармағаныма деп жүріп, оказывается, ат өзім үйімде екен ғой. Неғып жүрмін 5 айдан бері ат сұрап деп қоямын. Міне, бүгін мына кісі и мен. Қалайсыздар, қайырлы күн. Бүгін 1 жылдан бері алмаған университетімнің дипломын алуға келген жайым бар. Ішінде менің колледжімнің дипломы тоже бар. Ой, наконец-то. Мені келіп алсаңыз жанып кетеді, күйіп кетеді деп әзер дегенде уговорить етіп, енді төлеген ақшам бар ғой деп келіп алып кеткен жайым бар. Мен бұны заочно оқыдым.